Солтүстік Қазақстан облысындағы Қызылжар аудандық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры қамауға алынды. Ол спорт мектебі ғимаратына күрделі жөндеу үшін жобалық, сметалық құжаттарды әзірлеуге бөлінген 720 мың теңгені қолды қылған. Қылмыстық кодекстің 177-ші бабы бойынша күдіктінің барлық мүлкі тәркіленіп, 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін дейді құқық қорғаушылар. Алаяқтық жолмен осы интернаттың жөндеуге арналған, яғни жобалық сметалық құжатты әзірлеу үшін бөлінген 720 мың теңге мөлшеріндегі бюджеттік ақша қаражаттарын ұрлаған болатын. 6 сәуір күні айыпты тұлға Қызылжар аудандық сотының рұқсатымен үй қамағына алынды.